Ауыл шаруашылығын дамыту мақсатында мемлекет тарапынан көрсетіліп жатқан қолдаудың көлемін әлі де болса арттырған жөн. Оңтүстік қазақстандық шаруалардың дені ауыл аймақтарда жұртшылықпен кездесулер өткізіп жүрген парламент мәжілісі депутаттарына осындай ұсыныс тілектерін жеткізді. Әсіресе зиянкестерге қарсы биотәсілді қолданған шаруашылықтарға мемлекет тарапынан субсидия бөлінсе дегенді айтады. Бұл қоршаған ортаға келтірілетін зиянды азайтумен бірге алынатын өнімнің экологиялық жағынан таза болуына да кепіл болмақ. Кездесуде ет сүт өндіретін қосалқы шаруашылықтарды салықтан босату жайы да сөз болды. Депутаттар тап осы мәселе парламент қабырғасында талқыланып, жақын күндері заңды күшіне енетінін жеткізді. Негізгі қойылған мәселелер мына ауыз су мәселесі болды. Сонан кейін ауыл шаруашылығын дамыту мәселесі, осындағы мемлекеттік қолдаудың көлемін арттыру мәселесі болды. Содан кейін мына жеке шаруа қожалықтары, жеке қосалқы шаруашылықтарды бір заңдастыру мәселесін айтты көп жерлерде. Міне осы жөнде біз жұмыс істейміз енді барғаннан кейін.